Елдің туын желбіреткен елбасы, Қазақстан Республикасының тұңғыш президент күніне арналған флешмоб осылай аталды. Облыста көрме орталығы мен химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебі ұйымдастырған шараға 300-ден астам оқушы қатысты. Бойында білме күш-қуаты тасыған болашақ ұрпақ мерекелік флешмобты өз деңгейінде орындап шықты. Зияткерлік мектебінің шәкірттері бір ай алдын дайындалған. Елбасымыздың болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласы аясында президент туралы толық мәлімет беру іс-шараның негізгі мақсатының бірі. Сонымен қатар әр азаматтың өз отанын, туған жерін сүйге, қорғауға, құрметтеуге тәрбиелеу. Жоғары парламенттің бекітуімен 2012 жылдың 1 желтоқсанда Қазақстанда алғаш рет тұңғыш президент күні мемлекеттік мереке ретінде аталып өтті. Жалпы елбасына деген ел құрметін айрықша айғақтауға арналған бұл мереке дәстүрлі іс-шараға айналған. Жастарға патриоттық сезім беру, осы билер арқылы, ұлттық билеріміз арқылы патриоттық сезімдерін ояту болып табылады. Бұл флешмоб бізде көрме орталығында жыл сайын ұйымдастырылып отырады. Өзіміздің жұмыс жоспарымызға енгізілген десек те болады.